Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінде еліміздегі ең бойшаң тәртіп сақшысы қызмет етеді. Абай Балабаев жылдың төрт мезгілінде өңір жолдарындағы қауіпсіздікті қамтамасыз етеді. Құқық бұзушылықтар мен жол көлік оқиғаларының алдын алады. Қызығы мен шыжығы мол істегі Абай сияқты полицейлердің еңбегерен. Бүгін арна тілшілері арнайы барып, кезекшілік атқарып жүрген бойшаң полицейден сұхбат алып қайтты. Абай еліміздің ішкі істер органдарындағы ең бойшаң полицей. Мысалы үшін, мен де қысқа адам емеспін. Бойым 190 сантиметр. Бірақ Абайдың қасында өзімді әлдеқайда аласыз сезініп тұрмын. Бірақ бойдың ұзындығы жұмыста кемшілігінен көрі артықшылығы көп дейді капитан. Жалпы, Абай, осы қызметті неліктен таңдадың? Сол жайында айтып жүрші. Бала кезімнен арманым болды. Қоғамдық қауіпсіздік қамтамасыз ету. Еліме қызмет ету. Елдің тыныштығын сақтау. 10 жылдан астам жұмыс істеп жатырмын. Ішкі істер органдарына әлдеге көмегім тиеді деп ойлаймын. Абайдың бойы 207 сантиметр. Әрине, бұл кейбір қолайсыздықтар тудыратыны рас дейді тәртіп сақшысы. Әсіресе киім шақ келмей, тапсырыспен тік тұруға тура келеді. Көлемі кішкентай көліктерге сыйып кету де кейде қиынға соғады. Ал полиция капитаны тоқтатқан көлік жүргізушілерінің көпшілігі Абайдың бойына таңданысын жасырмайды екен. Машинадан шыққан кезінде, қасына тұрған кезде, сол кезде таңғалады, сұрайды. Неге сұрайды сонда? Бойыңыз неше деп сол сұраққа сондай сұрақтар көп туындайды. Абайдың бойына сай ойы да бар. Ақтөбе заң институтын бітірген жас еңбек жолын учаскелік инспектор болып бастады. 10 жыл ішінде бірнеше қызметті атқарып, әрқашан биіктен көріне білді. Бүгінде ол қоғамдағы тұрақтылықты сақтауда уақытпен санаспай еңбек етуде. Оның антына адалдығын әріптестері де жоғары бағалайды. Абайдың өзімен бір осы 4-5 жыл аралығында жұмыс істейміз. Жақсы адам, жауапкершілігі мол. Айналасындағы адамдардың барлығына қол үшін созу жетті әрқашан. Жақсы адам өте. Қоғамдық тәртіпті қадағалау құқық қорғау қызметкерлерінің мойнына артылған ауыр жүк. Сол ауырда абыройлы міндетті Абай сияқты полицейлер мүлтіксіз атқарып жүр. Рауан Дели, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.